Тоже осы Алматыға приглашениемен келіп тұрмын. Аутизм балалармен еще жаңағы ДЦП балаларды чисто частный порядке деп маған результаты керек болып тұр. Жаңағы үкіметтің тегін алып, ұзартылып жүріп, баланың уақытын ұттырып алатын адамдарды емдеп шаршап тұрмын. Сондықтан маған мына баланы 8 жасқа дейін мектепке беріп, әрі қарай дұрыс жүріп кетіп, әрбір ата-ана баласының результатын көретін ата-аналар шақырғаннан мен сондай центрде істеп отырмын. Сол жерден 7 жаста бала, әке-шешесі спортсмен, здоровый, ол баланы жетектемесе жүрмейтін. Сол бала енді 6 ай деп айтайын, өйткені мен кабинетіме очередь болғандықтан 6 айдан 2 ақ рет осы кіремін. Только позвоночник жұлыны мен омыртқасына дейін жағып үлгеремін, өйткені мен аппаратпен жұмыс істеймін, оған уақытым көп кетеді, миларында үнемі бар. И жаңағы бала өзінің әкесі айтады, самокат дегенді мынандай қолмен олар ішінде қысып ұстамайды, самокатпен жүретін болды есіктің алдында, лестницаға өзі көтерілетін болды деп. Одан кейін детдомның баласы 4 жаста тоже жүрсе де жаңағы орында отыра беріп тұрғызсаң қолымен жетектеп жүретін. Ол бала да жүріп, мамасы айтады, біз көтеріп алып этажға түсеміз, көтеріп алып жүрген барамыз, жаңағы қолын бір жібермейтін бала жүріп кетті. Енді бұл жерде сіздерге ұзақ уақыттарыңызды алып кеттім. Айбетпестер тілсіз жатқан ДЦП 2019-ның 1 апрелінде 1 миллион болыпты. Соның ішіне аутизм дауына бәрі кіреді. Ол менің жүрегімді ауыртады. Қазағымның әрбірінің үйінде қазір сондай бір жүре алмайтын бала біреу емес екеу болып бара жатыр. Сондықтан сіздерге смело бұл кремді ұлдан бала ойламайды, өйткені жаңағы мына кісілердің айтқанына қарап дәрігерлесінде сіңірдің қалыптасуына немесе жібеуіне ДЦП балаларда бұл шығып жоқ, бәрі сіңір болып кеткен. Арық малды сойғанда не көресіздер? Бұрынғай сіңір көресіздер ба? Міне ол балаларда ограничение жасап тұрған сол, естественно басында да бар, бірақ комплексный лечение деп айтамын. Сіздердің барлықтарыңыздан ақша табу өздеріңіз білесіздер, бірақ ол да кісілердің көбісі пенсия алып отқаннан кейін ойламаймын, длительный лечение массажистарына, ЛФК-ларына, оларға қымбат қымбат костюм сатып алады, қымбат қымбат тұрғызатын ағаштарын сатып алады, оның өзіне көп ақша кетеді. Ал кремді бір мезгіл олар